Сәлем, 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 достар! Сіздермен бірге мен, әдеттегідей, Нұрболат. Достар, бүгінгі видеоға қош келдіңіздер. Ух, соңғы рет бастадым отырсам. Короче, достар, бүгінгі видеода біз деген новый ауылда, достар, новый үй салатын боламыз. Новый ауыл, мына алдындағыдай үй жоқ. Неге, достар? Өйткені ана үйде уже мен жалығып кеттім. Білмеймін, ана ішінде білмеймін не болып жатыр, космос болып жатыр, короче. Сол үшін, достар, біз деген бүгін, достар, айтпақшы, менің қасымда Нұргүл, просто ол бір жаққа кетіп қалды. Сол үшін, достар, бүгін біздер деген әдеттегідей видеомызды түсіруді жалғастыратын боламыз. Қандай үй салады екенін көрсетіп кетейін қазір, міне. Так, цветі осылай болады. Осылай. Осылай. Осылай, и есігі бар. Мына жақтан осындай терезесі бар. Мына жақтан да терезесі бар. Осындай болса, үй болса да жақсы негізі, бірақ бізге деген бұндай керек емес та. Бізге деген қандай керек, көрсетейін ба? Осындай керек. И осылай. Міне, осындай үй керек. И қастарына осындай, осындай бір нәрселер, хуйнясы бар. Короче, осы жерге салу керек болып тұр десең, иә. Мына жерге саламыз, короче, алдындағыдай кирпич мирпич емес. Короче, қараңдар. Осы жаққа барасың да, мынандай үй салу керек қой. Осындай аласың да, осындай. И осылай кетеді. Осылай, примерно осындай жетті, міне. Осындай жетті, короче, дәу болып кетеді. Біздің кішкене жіңішке қылуға болады ма? Жіңішке. Осылай, осылай и осындай терезе, андай есіктері бар, терезесі бар. Крышасы осындай дәу. Осындай болса жетеді да бізге. Сол үшін біз деген сөйлей бермей тез бастау керекпіз ғой, иә. Кеттік, бастайық. Так, примерно бізге керек цвет. Так, неден болса болады, бізге деген бір жақсы цвет керек болып тұр ше. Білмеймін, уж білмеймін, уж қара мен ақ ұнамайды уже ше. Уже қара мен ақ деген цветтер ұнамайды уже. Так, давай көк пен ақ алайық та, давай ма? Көк пен ақ алайық. Так, примерно осы жаққа салсақ жеткілікті да. Блин, қалай қылып салсам болады? Давай бүйтейік. Шет шеттері осындай болсын да. Өзі көк цвет болсын, давай ма? Давай өстіп салайық. Жоқ, қолынан келгенше салайық барынша. Ой, кешірім. Жасаймыз әдеден. Өйстіп. И мына жақтардан тағы біреу қойып қойсақ. И мына жаққа. Білмеймін, нақты идея келмей тұр, қандай үй салуға. Біз похуй сала береміз. Әйтеуір бір үй шықса болды әйтеуір. Күте. Достар, қараңыздар, біздің үйдің алды осындай болып келе жатыр енді. Білмеймін, нақты нормальный ма, әйтеуір осы үйде нар тәуекел деп тұрамыз енді. Давайте достар, Нұрболатқа